Ең құрметті менің оқырмандарым, Алланың қалауымен міне бүгін тағы да автобазарға келдік. Ақтау автобазары, Ақтау авторынок YouTube каналы. Подписка жасап, лайк басып, менің каналыма тіркеліп қойыңыз. Достар, қандай машина көргілеріңіз келеді, қандай бағада машина көргілеріңіз келеді, комментке жазыңыз. Қалада қандай да бір машиналар сізді қызықтыратын болса, Колесо kz-тен көрсеңіз, сол машинаны дұрысынан, анығынан көргіңіз келетін болса, маған WhatsAppқа жазыңыз, нөмірімді қалдырамын. Ал бүгін біз қазір қандай машиналар келгенін, қандай машиналар бар екенін және де қандай бағада сатылып жатқанын көретін боламын. Менің каналыма тіркеліп, мотивация болу үшін, достар, мен сіздерге Алла қаласа, менің каналыма 10-15 мың подписчик жинап тастайық. Мен сіздерге өзі отырған автокөлігімді ойнататын боламын. Сондықтан, достар, каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып, мені қолдап жіберіңіздер. Алла қаласа, бұның барлығы осы каналымның ары қарай дамуына жасалайын деп жатыр. Өйткені мен осы саланы ары қарай дамытып, сіздерге шамам келгенше, қолымнан келгенше көмегімді тигізбекшімін. Достар, қолдап, лайк басып, комментарий жазып, активный болайық. Оразаларыңыз тұтқан қабыл болсын. Барлық осы айда тілеген ниеттеріңіз қабыл болсын. Алла қалап, сіздерге осы менің автокөлігім бұйырсын. Бұл автокөлікті мен шағын айта кететін болсам, 2020-да сатып алдым. Үшінші хозяинмын. Бір әйел 9 жыл айдаған, өте жақсы сақталған. Сондықтан мен бұл төртінші Аудиім осындай. 2016-ның 16-ның майынан бастап осындай Ауди мініп келе жатырмын. Сондықтан бұл Аудиді мен өте жақсы. Достар, давайте активный болайық. Достарыңызбен бөлісейік осы постпен. Кімнің машинасы жоқ, соған бәлкім бұйырып қалады. Дальше кеттік базарға. Так. Церато 2012, 5 миллион 900, екілік газ бензин, 776 505 92 21. Осындай бір әдемі Церато келген. Жоқ, жоқ. Ілінген жоқсың, брат. Так, полный покрашенный. Ана жақта бізде кішігірім автосалондардың машиналары. Бұл жерде баға әртүрлі, көріп кетеміз қазір. Ана жақта бізде новый машиналар, осы рядта қатарында. Жаңа машиналар көбіне. Иә. Ал мына қатарлар бізде бүгін базарға келіп тұрған адамдар. Қазір қандай машиналар бар, қарайтын боламыз. Бүгін кісі көп екен базарда. Қанша деп отырсың, брат? 3,5 айтып. Алейкум ассалам. 3 миллион 500 да? Так, Лада Гранта 2015, 1.6, механика, газ, бензин, 167 пробег, 3 миллион 500. 778 451 76 83 нөміріне хабарлассаңыз болады. Жағдайы жақсы. Бір хозяин ғой да, брат? Машина тап-таза екен. Керемет. Дальше кеттік. Шкода Октавия 2013, пробег 152, 1.4 бензин, автомат. 6,6 миллион. 705 344 88 08. Әдемі. Осындай әдемі Октавия бар екен. Тап-таза. Жалпы базарға келгенде осындай 70-тік. 50-лік. Акцент, акценттің бағасы қанша болып тұр екен? Hyundai Accent 2014, 1.6 механика, газ, бензин, пробег 256, 4 миллион 300, 701 413 11 94. Так, штампованный диск, да? Все жақсы жағдай. Машинаның жағдайы жақсы, салон таза. Жаңағы нөмірге хабарлассаңыздар болады. Механика қозғалтқышы. Осындай новый Toyota Corolla келген екен. 1.8 қозғалтқыш. Так, объемы 1.8 миллион үш, 13 миллион 800. Так, торг уместен, 747 123 32 72. Нөміріне хабарлассаңыз болады. Салафанмен тұр, новый. Так, мынандай Mercedes тұр, бағасы жазылмаған. Так, әдемі крузак бар екен. Крузак 4.7 VX 8 миллион 700, 2003. Состояние хорошее. Так, 707 169 27 69. Торг дейді. Внедорожник іздегендер болса, осындай. Жағдайы жақсы сияқты. Так, 124-ші кузовта 220-лық Mercedes. Так, 3 миллион 300 бағасы. Автомат коробка, кондер бар дейді. Газ, бензин. Так, 707 541 75 57. Саудасы бар, келісім бар дейді. Осындай Mercedes элеганс комплектация. Иә, Audi A6 Allroad Quattro автомат 2006, 3.2 газ бензин 4 миллион 500. Так, 705 236 62 18. Allroad'ты YouTube'да қарасаң бар ғой, бұл джиптар өте алмаған жерден өтіп кететін машина ғой мынау. Клиренс және түседі, көтеріледі, өте жақсы машина. 3.5, оның бәрі таза. Светлый кожа. Осындай. Так, 702 366 42 69. Осы нөмірге хабарлассаңыз болады. 8 миллион 800, 3.5 Lexus. Так, достар, қандай машина іздеп жүрсіз, комментке жазып кетіңіз. Сосын лайк басып, каналды қолдап жіберіңіздер. Так, 2-3 қатарды болдық. Бүгін машина көп екен. Так, Toyota Yaris дейді. Там новый машина сияқты. Toyota Yaris, так, 23 жылғы, 1.3, 13 миллион келісім бар дейді. 8 701 488 44 49 нөмірі. Новый машина екен. Новый машина іздесеңдер, пожалуйста, осындай Yaris бар. Так, жігіттер, осындай 1 миллион теңгеге 95 жылғы Opel бар. Мінекей, потолок ауыстыру керек дейді, көрініп тұр фотода. Осындай жағдайы. Титановый диски, газ, бензин да, газ, бензин, екілік, бағасы 1 миллион. Нөмір айтып жіберсем, бауырым. 778 029 71 84. Осы нөмірге хабарлассаңыздар болады. Так, жігіттер, осындай люкс комплектация Nexia бар, кондер бәрі бар, дискаларды өлтірген екен, прям әдемі жарасып тұр өзіне. Родной краска дейді, вложение керек емес дейді ешқандай, тебесің, кетесің. 2 миллион 800 бағасы. Сиденькалары қапталған, әдемі. Пробег 120 где-то. Так, телефон нөмір айтып жібер, бауырым. 8708 367 18 22. Осы нөмірге хабарлассаңыз болады. Жақсы. Так, жігіттер, осындай Приора қарап тұрмын. 2 миллион 200, 2013, 1.6 газ, бензин. 702 693 01 23. Так, диска титановый. Кузовта бір екі жерінде сырылған жерлер бар, бірақ таза екен машина. Осы нөмірге хабар. Так, жігіттер, иә, машиналар азайып жатыр. Так, Шкода продается, Шкода Фабия 2014, 1.6, пробег 150 дейді. 8775 345 12 01. Автомат коробка, 4 миллион 800 бағасы. Шағын машина іздесеңіздер, салон таза екен. Есікте бір вмятина бар. Камри 2004, 2.4, американец, 4 миллион 9 бағасы. 707 930 39 09 нөміріне хабарлассаңыз болады. Так, осындай машина. Так, мына қатарға шығамыз қазір. Күн жылынған сайын машина да көбейіп жатыр. Так, достар, осында Nexia бар. Российский учетта. 2007 жылғы, бензин, 16 клапан, 850 мың сұрап тұр. 8700 526 02 62 нөміріне хабарлассаңыз болады. Салон таза, чехол киілген. Міне, арзан машинаны арзан бағада көлік іздесеңіздер. Так, қатарлар азайып жатыр, жігіттер. Мынандай BMW бар екен, Армения. 2 миллион 900 сұрап тұр. Келісім бар дейді. Так, 702 448 84 92. 2,5 объем, 2002 жылғы. Кожаный салон. Ол ана 200 мың теңгемен қазақ болып кететін нәрсе ма? Сонда кетеді, иә? Примерно сол рас несіне, жаңағы учетқа қоюына қазаққа 230 мың ба кетеді жобамен. BMW іздегендер болса, пожалуйста, міне. Так, достар, осында Приора көріп тұрмын. Мынау штамповкада. Кәдімгі аквариум десе де болады, бірақ чехолды өлтірген екен, жігіттер, қараң. Аппақ та. Так, 8 775 591 84 63, 2014, газ, бензин, 3 миллион бағасы. Есікте вмятина бар екен, арт есігінде. Так, достар, осындай орыс учетта Датсун бар екен. Бұл енді Гранта ғой негізінде. Датсун Ондо дейді. 2017, 1.5, пробег 171 мың. Так, бензин. 8778 232 58 08. 2 миллион бағасы. Вложение керек емес. Келісім бар дейді. Мінекей, достар, осындай штамповкада. Ана жер бампер сырылған жер бар екен, бірақ енді ходқа влиять етпейді. Алам деушілер болса, салон осындай, мінекей. Осындай Нексия бар, бір хозяин. Вторичный окрас дейді, срочно дейді. 2012, в отличном состоянии. ГУР, центральный замок, противотуманка, полный электропакет, корректор фар, кондиционер. Кондиционер бірақ жасамай тұр дейді, жасау керек. 2 миллион бағасы. Торг. 8700 524 04 24 нөміріне хабарлассаңыздар болады. Мінекей, салон осындай. Комплектация люкс қой. Люкс комплектация. Так, 60-тық. Иә, запаска бар, бәрі. Осындай жағдай. Жақсы, брат, саудаң болсын. Полная бесшумка ма? Иә, есть. Есіктеріне полный шумка. Жақсы. Так, достар, Toyota Corolla 2009 жылғы. 1.6. Подогрев бәрі сеп тұр, кондиционер бәрі жасап тұр да? Кондиционер бәрі жасап тұр. Салон таза. Пробег 270. Міне, осындай әдемі чехолмен қапталған екен. Механика. 6 скорость. 5 миллион 300 бағасы. Нөмір айтып жіберсең, брат. 701 144 19 19. Осы нөмірге хабарлассаңыз болады. Саудаң болсын. Так, достар, машиналар азайып жатыр, қатарлар. Бүгін машина өте көп екен. Сондықтан қолдап, коммент жазып, лайк басып, каналды қолдап жіберіңіздер. Так, достар, өткенде кабель Кобальт сұрадыңыздар ғой, міне, 2020 жылғы. Осындай Кобальт бар. 70 мың пробег. Мінекей, мынау салоны. Кәдімгі новый машинаның иісі шығып тұр. Өте жақсы. Мінекей. 70 мың пробег. 5 миллион 800. 5 миллион 800 ғой да? А, 6 8, 6 миллион 800. Телефон нөмір айтып жіберсең, брат. 771 839 0345. Осы нөмірге хабарлассаңыз болады. Саудаң болсын, брат. Так, Кобальт 2020, газ бензин, пробег 120 мың, механика. 5 миллион 500. 8 702 528 18 26. Салон осындай. Чехол әдемі. Так, осындай Элеганс комплектация бар екен. 2021, газ бензин, пробег 44 мың, автомат коробка, 6 миллион 500 бағасы. 8 775 366 88 84 нөміріне хабарлассаңыз болады. Салон таза. Чехол қапталған. Мінекей, осындай. Осы нөмірге хабарлассаңыздар болады. Так, достар, осындай Камри көрдім. Американец, XLE комплектация, 6 миллион дейді. 2005, үштік. Коробка автомат, состояние жақсы дейді. Газ, бензин. 8776 005 88 12. Нөміріне хабарлассаңыз болады. Так, осындай состояние. Так, достар, осындай Акцент көріп тұрмын. 2017 жылғы. Екілік объем. 71 мың пробег. А, Элантра. Hyundai Elantra. Салон мынандай, міне. Светлый салон. Комфорт класс. Спорт режим. Бұл жерде навороттар бар біраз. Салон осындай. 8 миллион 500 бағасы. Келісім бар. Нөмір айтып жіберсең, брат. 801 628 98 70. Сенің саудаң болсын, брат. Осы нөмірге хабарлассаңыздар болады. Да, жігіттер, осындай LS бар. 2007 жылғы. Мінекей, осындай светлый салон. Кожасы әдемі. Люк бар. Таза салоны. Мінекей. Бизнес класс фарш. Жағдайы ұнап тұр маған. АБС-тан кішкене жасау керек жұмыстары бар жасайтын. 6 миллион 500 бағасы. Нөмір айтып жіберсең, брат. 87 87 75 388 79 79 69. Осы нөмірге хабарласыңдар. Саудан болсын. Так, достар, осындай Opel бар. 2000 жылғы. Простой мотор. 1.6. Салон осылай. 243 мың пробег. Бағасы 2 миллион. Алам деушілер болса, хабарласыңыздар. Нөмір айтып жібер, брат. 8701 8701 591 591 86 86 55. 55. Осы нөмірге хабарлассаңыздар болады. Саудаң болсын. Да, достар, машиналар азайып жатыр. Қатарларын азайттық. Канал егер де түсірілім ұнап жатса, лайк басып, комментарий жазып қойыңыздар. Так, достар, осындай Ауди көріп тұрмын, жақсы. 2 де 3 91 жылғы. Салоны таза. Так, мына қапталған екен әдемі болып. Вложениеден қазір рулевой рейкіні ауыстыру керек дейді жалпы. Газ, бензин ғой, да? Газ, бензин. 2 миллион бағасы. Сырты жанып тұр, бір боялған екен әдемі қылып. Егер алам деушілер болса, нөмір айтып жіберсең, брат. 8701 096 096 89 89 88. 88. Осы нөмірге хабарлассаңыздар болады. Саудаң болсын, брат. Так, достар, осындай Chevrolet көріп тұрмын. Chevrolet Lachetti 2007 жылғы, пробег 370 мың, газ, бензин, 2 миллион 300, келісім бар. 776 975 65 36 нөміріне хабарлассаңыз болады. Дәл қазір енді вложение керек емес, но ауыстырамын десеңіз, төрт дөңгелегін ауыстырып, ары қарай түйіп кете бересіз. Машинаның жағдайы жақсы. Осындай салон таза екен. Чехол қапталған, әдемі. Жаңағы нөмірге хабарлассаңыздар болады. Так, достар, осымен, мінекей, бүгінгі автокөліктерге шолу аяқталды. Өздеріңізге қызықтырған машиналар болатын болса, комментке жазыңыздар. Колеса газеттен өздеріңіз қарап қызыққан машиналар болса, жазыңыздар. WhatsApp нөмір қалдырам. Барып сіздер үшін қарап, тексеріп, фотоларын жібере аламын. Күндеріңіз сәтті өтсін. Достар, өткеннен бері машиналарды қымбат деп жатсыз, мен сізге арзан машина көрсетейін. Қараңыз. Так, 2015 жылғы, 2006 жылғы 1.5, российский сборка, механика, бензин, учет российский. 162 мың пробег, 600 мың бағасы. Мінекей. Осындай 14, 15 бар, 15-тік.